осы енді Назарбаевтың 85 жылдық мерейтойы, жалпы соның билігі, соның төңірегіндегі жаңағы қызметтері туралы айтатын боламыз ғой бүгінгі әңгіме. Бірінші сұрағым, осы Назарбаевтың 85 жылдық мерейтойы бұл жыл енді тыныш өтті, өзіңіз де көріп отырсыз, ешқандай да от шашу болмады, кино концерттер болмады, жаңағы ескерткіштері қойылмады деген сияқты. Енді бұның барлығы ненің көрсеткіші? Назарбаевтың бір жолата халық пен биліктің ықыласынан бір жолата жаңағы алшақтағанының көрсеткіші ме? Бұл мәселені бірақ сөзбен түсіндіруге болады. Назарбаев қылмыскер болып кетті. Қылмыс жасады халқына қарсы. Халқын тонады. Сол себептен бүгін эфирде осы 85 жылдығына арналған материалдар шығып жатыр. Қарғыс үстіне қарғыс болып жатыр. Сол себептен тойлау, атау деген ол ешқандай жаңағы ешқандай атау деген енді ешкімнің ойына келіп жатқан жоқ. Барлығының ойы сол жауапқа тарту керек, қылмысты іс қозғау керек. Сондай көпшілік сондай пікірде отқанда енді ешқандай той болуы мүмкін емес. Жері бай Қазақстан. Дүниеде біз бірінші орында тұрмыз. Мына жер қазба байлықтарымыздың адам санына шақса, біз дүниеде бірінші орында тұр екенбіз. Соны көрген Назарбаев, әлі бұзылмай тұрған Назарбаев 90 жылдары бізге дауыстап, ел алдында айтқаны бар. Біз Кувейтті озамыз, Кувейттен дасамыз. Шынай осында біздің мүмкіндік болды. Кувейтті озу емес, арабтарды озу емес. Біз Африканың артында қалдық. Сол себептен Назарбаевты құрмет емес, туған күнін атау емес, оған өмір емес, талайы осыған өлім тілеп отыр. Бұл енді сұмдық жағдай. Бұл деген адамзат тарихында енді өте сирек кездесетін жағдай. Сол себептен Назарбаевтың кебін ешкімге кигізбесін. Құдай осы Назарбаевтың істегенінен қалай аман есен шығамыз? Тығырыққа бізді әбден былай айтқанда тығып кетті тығырыққа. Сол себептен қазір ойлауымыз, оны жаманда, ол анандай, мынандай, одан енді көшіп не істеуіміз керек? Осы тығырықтан қалай шығамыз? Біздің көңіл соған ауу керек. Енді аға, юбилей ғана емес, юбилей иесінің өзі туралы да сыбыс жоқ. Соңғы рет оның суреті, осы мешітте жүрген суреті әлеуметтік желілерде тарады. Енді Назарбаев мешітке барғанда бірінші кезекте Құдайдан не тілеу керек және не үшін кешірім сұрау керек? Енді бұл деген енді президент орнында отырып Құдайды ұмытып кетті ғой. Құдайды да, халықты да ұмытып, қоншынан басқаның қамын, бұқара халықтың қамын ойлаудан кеткен адам. Енді ол дауыстап әбден үйренген. Дауыстап бір нәрсе айтады, ойында басқа. Бұл енді әбден бір екі жүзді адам екені енді әбден көзіміз жетті ғой, әсіресе қаңтардан кейін. Сол себептен ұяққа барып енді не сұрайды ол деген. Ақырын байқап, қоғамдық пікірді байқап, енді басқа бір ел алдына барып, алаңға шығып, ел арасына кіріп кететіндей, ода ондай ниет жоқ, қорқады ол, өзінің халқынан қорқады. Сол себептен алыстан өзі салған мешітіне барып, сол арқылы ақырын енді бұлай өмірдің, халықтың тамырын басып білу шығар. Енді менімше ол деген енді Құдай менімше ол деген енді халықтың қарғысына түскен адамды Құдайда не қылады енді? Құдайда бәрін көріп тұр деп санаймын. Жаратушымыз да оған енді бір тозақты арнап отырған шығар енді.
Енді Назарбаевтың жалпы ел билеудегі қызметіне өзіңіз ақ-қарасын бір ажыратып бағасын берсеңіз, енді қазір жамандап та үлгересіз, жақсылығын айтайықшы. Осы Назарбаев тұсындағы жетістік сіз үшін не болды? Ең алғаш біздің тәуелсіздік алған 90-шы жылдары, сол 91-92 жылдары сіз сол президенттің жанында кеңесшісі болып жүрдіңіз, иә? Сол кездегі Назарбаев қандай болды? Жаңағы байлыққа кенелгеннен кейін қалай өзгерді? Сол жағын айтып берсеңіз. Енді 90-шы жылдары Назарбаев деген енді халық деген көтеріліп, 90-шы жылы бізде де сайлау өтіп, таза сайлау, еркін сайлауда халық өкілдері жоғарғы кеңес қатарына келіп, халық деген оянды, ұмтылды, бірінші қадамдарын бастады. Бұны көрген Назарбаев басқа жол, басқа ой болмады. Ол да халықпен бірге боламын деген ойда болды. Себебі басқа жол енді бір жаққа тартып кететіндей, ол енді онда ешқандай идея болмады. Көппен бірге осы демократиялық ағымға ол да кірді. Бірақ 92 жылдан бастап 93 жылдар бұл деген Джеймс, атақты атышулы Джеймс Гиффинмен танысты. Соның ықпалына түсіп кетті. Ол деген талай әлгі батыс елінің енді адалы да бар, арамы да бар. Бұл сол арамдар, арам топтардың өкілдері бұл Назарбаевтың әбден құлағын бұрап, мұның енді кішкене осал жерлерін тауып, ақшаға қызықтырып, дүниеге қызықтырып, мұны деген сол ұры жолға бұра бастады, бұрып кетті. Міне сөйтті да, былай айтқанда 90 жылы бастаған ниетінен, адал ниетінен Назарбаев ақырын кете бастады, қулыққа кірісті, жекешелендіру деп, жекешелендіруді сол енді таза ұрлыққа айландырды. Сол себептен жері байға Қазақстан, байлығы бұрқырап жатқан Қазақстанды былай айтқанда бұл тонай бастады. Басқа ой бұған келмеді. Тура Африканың жолына түстік. Африканың жолына түстік. Екі жоғарғы кеңесте оған қарсы болған, осы ұрлыққа қарсы тұрған екі жоғарғы кеңесті таратып, бұлай Африка жолына бізді итерді ғой, халықты сүйреді. Екі жоғарғы кеңес таратып жіберді. Сонысын кейін ойына келген істеді ғой. 95 жылы жасанды парламент, жасанды конституция. Осы сен жолы мүлдем жалпы ниеті өзгерді бұл Назарбаевтың. 95-тен бастап оны ойлаған тек ұрлық болды.